ислам мемлекет ойымның жасақшылары тағыда бір бірі шетел азаматы британдық дэвид хейнсті өлтірді Сирия қайырымдылық көмек жеткізген 44 жастағы хейнс бұлтыр жасақшылардың қолына түскен болатын Ойым өкілдері ғаламторға салған бейне деректі америка одақтастарына жолдау деп атаған онда қызғыл сары комбинезон киген дэвид хейнс тізерлеп отыр ал қасында бетперде киген жасақшы пышақ ұстап тұр лондон тұрғынына тән мәнермен таза ағылшынша сөйлеген жасақшы иракқа әуе соққылары тоқтатыл тағы да бір британдық алан хеннингті өлтіретінін жариялады